Сәлем! Сіздермен бірге мен, Айзере, және де бүгін мен 24 сағат пойызға дайындық. Яғни мен қазір киімдерімнің бәрін өзім бүткіл жинастырып тастаймын және де сіздерге қайтадан жолығамын. Пока. Короче, достар, ұялмай ақ қояйын, мынаның бәрі шашылып жатыр және де мен ахалай махалай су. Мінекей, мен бәрін жинастырып қойдым. Мұнда сүлгі, киімдер бар. Мен бұл уақыттың ішінде көптеген нәрселерге үлгердім. Мысалға айтқанда, шашымды жудым, яғни жуынып алдым. Терім уже менің күшті мягкий болып тұр. Және де мен осындай киімдерді жинадым. Және де, достар, мынау пакет, яғни ішінде менің кружкаларым мен салфетка тұр. Қазір біз атам екеуміз магазинге барып, су және де напитка, жейтін бір нәрселер аламыз пойызға. И кешкісін, Алла қаласа, Алла бұйырса, енді сағат 11:30-да біз таксиге мініп, уже барамыз вокзалға. И ары қарай не болатынын өздеріңіз көресіздер. Ең бастысы, бұл каналдан алыстамаңыздар. И кеттік. Біз осы кезде магазинге барып келдік. Кешірім сұраймын, магазинге кеттік деген түсірілмей қалды. Және де біз алған заттарымызды қазір көрсетейін. Ең бірінші осындай сок, яғни ішеміз оны. Сосын мындай сарыағаш, сосын мынандай Ролтон, екеуі, Ролтонның екеуі и осылар. Скажи мне сладкую ложь, скажи прямо в лицо. Скажи, что любишь меня, но уже так все равно. Нет времени объяснять, меня цепляет твой взгляд. Но ты ведь точно из тех, кому нельзя доверять. Уақыттарыңызды бөліп тамашалағандарыңызға көп рахмет.